Қазір облыс орталығында көше жолдарын жаңғырту және аулаларды абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Алайда бұл тақырып аясында тұрғындардың айтар шағымы аз емес. Мәселен, 25-ші мектеп аумағының тұрғындары жылдар бойы жол мәселесі шешілмегендіктен құрылысқа өздері кіріскен. Ал енді бірі аулаларды абаттандыру жұмыстарында кемшілік барын айтады. Мәселенің мән-жайын арна тілшісі Еркебұлан Смадияров біліп қайтты. Балжан Бригида, 25-ші мектеп аумағына көшіп келгелі 20 жылдан асқан. Мәметова және Шурихин көшелерінің қиылысында тұратын ол үнемі жол мәселесін көтеріп шырпыр болып келеді. Айтуынша, жауын-шашынды күндері алысқа бармақ түгілі, ауладан шығу қиямет қайғы. Ана жүрегі әсіресе балалар үшін ойындайды. Көктемде жер лай батпақ, ал қыста көктайғақ. Алайда мұны көретін көз, еститін құлақ жоқ деп ашынады ол. Жол мәселесі әбден шымбайына батқан тұрғындар амалы таусылып, көшені өздері жөндеуге кіріскен. Ходили мы в ЖКХ, ходили в Акимат. Вот в конце біз тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына да, қала әкімдігіне де бардық. Құрылыс жұмыстары әзірге жүргізілмесін біліп, тым құрса пайдасыз деп танылған қиыршық тастарды сұрадық. Нәтижесінде көшелерге әкеп төгіп берді. Оған да шүкір. Қазір көшелеріміз түгел жұмылып, жолға қиыршық тастарды төсеп жатырмыз. Қазір қалада аулаларды абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Дегенмен кейбір мердігерлер жобаны әзірлегенде көлік қоятын орындарды ескермейді. Нәтижесінде аулада күн сайын кептеліс болары сөзсіз. Абаттандыру жұмыстарын бұған дейін облыс әкімі өзі тексергенді. Кейін осы бағыт бойынша арнайы мониторингтік топ құрылып іске кірісті. Олардың айтуынша, кейбір көпқабатты үйлердің ауласында шағын автотұрақ салуға орындар жеткілікті, алайда мердігерлер кемшіліктерін әлі түземеген. Сейчас будут укладывать бордюры. И бордюры... Қазір құрылышылар жиек тастарды қоюда. Жобалары бойынша көліктер тас жолдың бойында тұрадымыз. Яны көлік қоятын бөлек орындар қарастырылмаған. Көп қабатты үйлердің ауласында автокөліктер көп болатын түсінікті. Демек, шағын автотұрақтар болмаса, аулада көлік тұрмақ жаяу жүргіншілердің өзі шыға алмай қалады. Бүгінде облыс орталығында әлеуметтік нысандарға бағытталған жолдар мен қоғамдық көліктер жүретін негізгі жолдар жаңартылуда. Соның ішінде екінші жұмысшы аумағы да бар. Бұл маңайдағы жолдар соңғы 25 жылда жібі түзу жөндеу көрмеген. Тут мы охватываем садики, здесь есть центр туризма у нас. Осы аумақтағы балабақшаға, туризм орталығына жол салынуда. Бұдан бөлек ет комбинат аумағында да құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Әбдіріп, Январцев, Ақтөбе көшелері қайта жаңғыртылады. Сондай-ақ бұл тізімде қала орталығындағы бірнеше көше бар. Биыл қаладағы 50 көшені жөндеуге бюджеттен 7,5 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлінген. Ал жарамсыз деп танылған бұрынғы бетон жамылғыларын енді Ақбота балабақшасы аумағындағы тұрғындар кәдеге жаратқысы келеді. Жауынды күндері лай батпаққа айналатын жолдарды енді өздері жөндемек. Там вообще забытый район. Значит, нужно обратить внимание. Балабақша түкпірде орналасқан. Жауын шашынды күндері ол жермен жүру өте қиын. Біздің мақсатымыз осындай мәселелерге көңіл бөлу. Қазір тұрғындар жарамсыз бетон жамылғыларын сұрату жөнінде ұжымдық хат жазуда. Еркебұлан Смадияров, Ербол Миндіғалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.